Батыс Қазақстан облысының Жолдыз ауылының тұрғыны өз қолымен трактор құрастырды. Өнертапқыш жеңіл көліктердің бөлшектері мен тұрмыстық жабдықтарды пайдаланған. Жаңа ауыр техниканы шаруашылыққа қолданып отыр. Сонымен қатар ескі мотоциклді де шөп шабуға ыңғайластырылып қойған. Толығырақ алдағы сюжеттен көрейік. Жанарыс бала кезінен техникаларды құрастыруға және жөндеуге әуес болған. Ол әдеті кездейсоқтық емес. Әкесі кез келген көлікті емін еркін жөнде білген. Соның бәрін көріп өскен ол бүгінде нағыз шеберге айналыпты. Тіпті жарамсыз қалған жеңіл көліктердің бөлшектері мен шаруашылық жабдықтарын пайдаланып шағын трактор құрастырып шыққан. Ауыр техника сағатына 30 шақырым қашықтықты еңсереді. Жемшөп, көң қоқыс тасуға өте қолайлы. Таблет қолдырамы? Соның кесіп, ортасынан кесіп кері жалғып, солай істелген дүние. Бұның моторы двигателінде денекі. Бұрынғы құдықта су соратын зит мотор деген двигетел мотор. Генераторы кабрет істейтін бұрынғы баша сәвеске. Коробка жүгілей, рулевой колонкасы жүгілейдікі тұрған. Енді өзім қолымнан сен пайдасыз болып қалған қалдырлар ғой. Трактормен тіркемесін құрастыруға екі айдай уақыт кеткен. Темір бөлшектердің біразын ауыл тұрғындары тегін беріпті. Моторы бар ғой, зит моторын. Сол бердім, моторын бердім. Сұрап келіп, мені жаңа көрді, осындай құрастырайын деп едім. Маған бересің, ойбай, ал, соны бердік. Тегін бердіңіз? Тегін бердім. Сондай еңбекқор адам. Енді папасынан аумайды, аңқылдаған, ақ жарқын сондай адам енді ол кісі. Бұл тракторды басқаруда онша қиын емес екен. Жанарыс ауылда тұрған ескі үш дөңгелекті мотоциклді де жаңартып алыпты. Оған шөп шабу құрылғысын орнатқан. Бұл техника мал азығын дайындау жұмыстарын едәуір жеңілдетіпті. Өнертапқыш шабындықтағы қызу еңбекті видеоға түсіріп әлеуметтік желіге жүктеген. Жаз бойы мотоциклдің көмегімен 36 ома шөп жинаған. Жанарыс енді жүк көлігін құрастыруды жоспарлап отыр. Әзірге қолда темір бөлшектер жеткіліксіз. Әйткенмен келешекте қажетті материалдар табылып жатса, оны да құрастырамын дейді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.